Саптырып күліп, екі білекті түріп, тойдың төріне мың жылдық құдаларды қарсы алу үшін алдымен Ақкенже этно фольклорлық дәстүрлі вокалдық ансамблін шақырамыз. Қошеметтеріңіз қайда? Қошемет қайда? Бәрекелді. Бар екенсіздер. Нар екенсіздер. Ел екенсіздер. Ер екенсіздер. Бүгінгі дүбірлі тойымызға келген екенсіздер. Тойларыңыз құтты болсын, ағайын. Қадірменді ағайын, бүгін екі тек дәулет құда болып жатыр. Ендеше көрмегендеріңіз көріп алыңыздар. Білмегендеріңіз біліп алыңыздар. Біздің әулетпен мың жылдық құда боламыз деп келіп тұрған жаңа құдаларымызды қарсы алыңыздар. Бәрекелді, қадірменді ағайын, орнымыздан тұрып, құрмет қошеметпен жаңа құдаларымызды қарсы алсақ. Қадірменді ағайын, жиылған қауым. Атасы ұлықты, анасы білікті. Жігіттері жілікті, қыздары қылықты. Қаймағы бұзылмаған біздің әулетпен мың жылдық құда боламыз деп келіп тұрған жаңа құдаларымыздың туын көкке көтерген бас құдамыз Бақыт ағамыз ортамызда. Қошеметтеріңіз. Ай, бәрекелді. Және де сіздердің бел құдаларыңыз, яғни бүгінгі тойдың иелері ортамызда, мінекей, Асқар ағамыз бен Айымгүл жеңгеміз де ортамызда. Қошеметтеріңіз болсын, ағайын. Бәрекелді, қош келдіңіздер, құдалар. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Ендеше хан төрлеріңізге жайғасыңыздар. Бәрекелді, қош келдіңіздер, қадірменді құдалар. Қазақ айтады ғой, күйеу 100 жылдық, құда мың жылдық деп. Мінекей, мың жылдықтың дара жолын бастаған қадамдарыңызға гүл жаусын. Қадірмен ағай, жаңа айтып өткендей, біздің әулетпен мың жылдық құда боламыз деп келіп тұрған жаңа құдаларымыздың туын көкке көтерген бас құдамыз Бақыт ағамыз бастаған мың жылдық құдалар орталарыңызда. Қош келдіңіздер, құдалар.